Апаттан кейінгі протонның екінші ұшырылымы 21-ші қазанға жоспарланып отыр. Осындай мәліметті Роскосмос агенттігі таратты. Бүгінде экспресс жерсерігі Байқоңыр ғарыш айлағына жеткізіліп, барлық тексеруден өткізілді. Бұл протон құлағаннан кейінгі кадрлар. Алып зымыранның қалдықтары төңірекке түгел шашылып, оның сау тамтығы қалмаған. Бірақ ресейлік тарап улы химикат айналаны ластаған жоқ деп, бір ауыздан шешті. Барлығы ауаға ұшып кетті деп сендірді олар. Бірақ жергілікті халық бұған иланбады. Олар өсімдік әлемі мен жануарлар дүниесі құрыды деп дабыл қақты. Денсаулықтарына алаңдады. Әлі күнге дейін Байқоңыр аумағында тұратын қараша халық болашақтарына күмәнмен қарап отыр. Болсан ауру таптық шындығы керек. Мен мысаға 200 группа инвалидімде бар. Алғай жас семья, балдары көп. Олардың болашақтарын кім ойлайды? Сол халық ашынып, біз айтып отырмыз, біздің келешегіміз не болады? Бірақ ресейліктер халықтың ашы дауысына құлақ аспады. Өте мақыны төлемеді. Онсыда экологиялық саналатын аумақ тұрғындарының жағдайын шешпеді. Егер сондай қауіпсіз болар, соншама батыл ұшыра беруге ынталы болатын болса, дәл осы техниканы кеше кеңестерден қалған тасымалдағыш күн өткен ракета зымырандарын өздерінің Ленинградтың, Санкт-Петербургтың төңірегінен, ялмаса басқа бір нүктелеріне неге ұшырып көрмейді? Бұған дейін зымыран 29-шы қыркүйекте көкке көтерілген болатын. Роскосмос алдағы уақытта да улы гептил бар зымыран тасығышты ұшыруды доғаратынға ұқсамайды. Ал өте мақ туралы ешбір тарап әзірге жағашып отырған жоқ. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31-ші арна, Қызылорда.